Армысыздар, эфирде транспорт және логистика. Менің есімім Ғалымжан Кеңшілік. Тамыз айының 2-ші жексенбісінде еліміздің құрылысшылары өздерінің кәсіби мерекесін атап өтті. Олардың ішінде әрине жол құрылысшылары да бар. Кәсіби мерекеге орай бүгінгі бағдарламамызда отандық тас жолдар туралы айтатын боламыз. Тәуелсіздік алған жылдан бастап, елімізде 40 мың километрден астам автожолдар салынды. Әрбір жаңа төселген немесе қайта жөндеуден өткен жол Шалғайдағы елді мекендердің жаңадан тыныс алуына мүмкіндік беретін анық. Қазіргі таңда Қазақстан аумағында 6 транзиттік дәліз өтуде. Батыс Қытай, Батыс Еуропа, Астана, Челябі, Самара, Шымкент, Астрахань, Түркменстанның шекарасы және Омбы, Майқапшағай. Бұдан бөлекте жоспарда жаңадан салынатын тас жолдар жетерлік. Оның үстіне жол құрылысында қолданылатын материалдардың 90% отандық өнім. Жалпы қазіргі таңда еліміздің жол индустриясы біршама алға ілгерледі. Ал кезінде қалай болды? Қазақстан Республикасының автомобиль жолдары торабы негізінен 70-80 жылдары қалыптасқан болатын. Ол кезде мына Совет одағының кезінде бұл жолдар сол кездегі автокөліктердің жағдайына байланысты, олардың жүк көтерімділігіне байланысты бір білікке түсетін жүк күші 6-8 тоннаға жобаланған болатын. Одан кейін бұл 10 тоннаға жобалаған жолдар болатын. Мына Совет үкіметі тараған кезде бұл жолдарға көп көңіл бөлінбей, осы мына 90 жылдардың аяғына дейін біз көп уақыт жоғалтып алдық. Сол кезде осы жолдардың жағдайы өте нашарлап кетті. Онымен қатар тек қана қаржы бөлінбегенімен емес, онымен қатар автомобиль құрылысы саласында үлкен жетістіктер алға кетіп, бүгінгі күні манағы бір білікке түсетін жүк күші 13 тонна, одан да үлкен жүк көліктері пайда болып, жолдың жағдайы өте жылдам нашарлай бастады. Енді осындай жағдайлардың бәрін ескере отырып, мына тәуелсіздік алғаннан кейін 2001 жылы бірінші автомобиль жолдарының даму бағдарламасы қабылданып, үлкен шаруа басталған болатын. Бүгінгі күні осы шаруа ары қарай жалғасын тауып жатыр. Аталмыш бағдарламалардың арқасында жол индустриясына жаңа леп келді. Құрылыс жұмыстарына қомақты қаржы қарастырыла бастады. Мысалы, 2015 жылдың өзінде республикалық деңгейдегі тас жолдарының құрылысына 300 миллиард теңгедей қаржы бөлінген болатын. Бұл қаражатқа ел аумағындағы жолдар жөнделіп, жаңа тас жолдар салына бастады. 2000 километр жол құрылыс алаңында 70 мыңнан астам адам еңбек етті. Ал биылғы жылы барлық құрылыс аймақтарында 3 мыңға жуық техника бірлігі жұмылдырылған. Оның ішінде 1400 жүк аударғыш машиналары, 300 жол тегістейтін каток, 150 экскаватор, 160 жүк артқыш машиналар және 120 автогрейдер. Солардың біраз бөлігі орталық шығыс дәлізінде қызмет етуде. Аталмыш тас жолдың жарамдылығы 20 жылды құрайды. Сәйкесінше бірнеше жыл салып, кішігірім жөндеу жұмыстары да жүргізіліп тұрады. Жолдың осы секілді ұзақ мерзімге шыдауына бетон қоспасы құрамының сапасы кепіл болмақ. Қайта жаңарту жобаларын іске асыру барысында құрылыс жүргізудің жаңа әдістері мен материалдардың инновациялық түрлері қолданылып жатыр. Жол құрылысшылары салынып жатқан тас жолдардың өміршеңдігіне де кепіл беруде. Географиялық жағынан алғанда Қазақстанның территориясы тиімді транспорт кеңістігінде орналасқан. Бір жағынан Қазақстан Азия тынық мұхит аймағын Еуропа мен Ресейді Орталық Азия елдерімен, таяу шығыс және парсы шығанағы үнді мұхиты елдермен байланыстыратын торапты алып отыр. Сондықтан елімізде транзиттік жүйені дамыту ел экономикасына түсетін пайданы еселеуге мүмкіндік береді. Ал отандық жол индустриясындағы ең ауқымды транзиттік жоба Батыс Еуропа-Батыс Қытай магистраль дәлізі.
Мега жобаның құрылса аяқталғаннан кейін оның бойындағы инфрақұрылымдарды аяққа тұрғызу қолға алынады. Яғни үлкен жолдың бойынан халқаралық талаптарға сай келетін қонақ үйлер, автокөліктерге техникалық қызмет көрсету орталықтары және тамақтанатын орындар секілді көптеген нысандар салынады. Сондай-ақ жобаның іске асуымен Қазақстан аумағындағы туризмді дамытуға жол ашылып, еліміздің тарихи орындарын жандандыру ісі қолға алынатын болады. Батыс Европа, Батыс Қытай жолы Ақтөбе облысы, Қызылорда облысы, оңтүстік Қазақстан, Жамбыл облысы арқылы өтіп, қазіргі таңда Алматы облысы бойынша жол салынуда. Алматы облысында Батыс Европа, Батыс Қытай жолында 304 шақырым жол салынады. Бұл да біз осы Батыс Европа, Батыс Қытай жолында 3000 адамға дейін жұмыс жасауда. 2000 техникамыз бар қазір осы таңда жұмыс жасап атқан. Бұл жұмысымыз біздің 2013 жылдың аяғында басталған. Қазір 2016 жылдың аяғында толық 304 шақырымды іске береміз бе деген ойымызда. Сол енді ойымызды біз іске асырамыз деген жоспарымыз бар. Кез келген көлік жүргізушісі осыдан 3-4 жыл бұрын елімізде республикалық деңгейдегі жоғары дәрежедегі жолдарды аңсағаны құпия емес. Қазақстанның әр түкпіріне көлікпен еш кедергісіз қатынауға мүмкіндік беретін тегіс, ешқандай шұңқыры жоқ автожолдарды армандады барлығы. Кей өңірлерде тіпті көліктердің ізі салынып, жол атанып кеткен қос қаланы байланыстыратын жерлер де болды. Ал қазір жоғарыда аталған Батыс Қытай, Батыс Еуропа дәлізі пайда болғаннан кейін көлік иелерінің көкейіндегі бір мәселенің шешілгені анық. Аталмыш дәліздің құрылысынан кейін көптеген республикалық деңгейдегі өзге тас жолдар күрделі жөндеуден өтті. Дегенмен жолды салып қана қоймай, оны ұзақ жылдарға пайдаға асыру үшін күтіп-ұстау жұмыстарын жүргізу керек екені анық. Батыс Қытай, Батыс Еуропа дәлізінің оңтүстік Қазақстан облысына қарасты бөлігінде дәл осындай баптау жұмыстары өз деңгейінде өтіп жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша республикалық маңызы бар жолдардың жалпы ұзындығы 837 шақырым құрайды. Соның бүгінгі таңда ұлттық оператор Қазавтожолдың оңтүстік Қазақстан облысындағы филиалы 600 шақырымын күтіп ұстау, күрделі жөндеу, орташа жөндеу және ағымдағы жөндеумен айналысады. Күтіп ұстауға тоқталатын болсақ, күтіп ұстауда бізде 115 адам және де 74 техника жұмылдырылған. Мысалы алатын болсақ, жол сызу сызбасы бойынша жылына 60 тоннадай жол белгілеу краскасы кетеді. Және де одан басқа сыпыру, доңғалақ қағарларды жуу, жол белгілерін жуу, жолды патрульдау және де басқа жұмыстармен РГП Қазақавтодор деген мекеме айналысады. Қазіргі таңда елімізде автомобиль жолдарының ұзақтығы 128 мың километр. Оның 23 мыңнан астамы халықаралық және республикалық деңгейдегі тас жолдар. Ал республикалық жолдардың тек 8 мың километрден астамының сапасы жақсы. 2020 жылға дейін іске асырылатын арнайы шаралардың нәтижесінде сапалы жолдар торабының ұзақтығын 9,5 мың километрге дейін жеткізу жоспарланып отыр. Тиісті шаралардың қатарына жол құрылысына қолданылатын материалдардың сапасын арнайы зертханаларда тексеру жұмыстары да кіреді. Біз автожолдарды төсеуді қолданылатын бетонның сапасын тексереміз. Оған қоса жол жабынның әрбір қабатындағы материалдың құрамына да аса мән береміз. Ал бұл жерде цементтің сапасын тексеретін құрылғы бар. Құрылысқа пайдалану үшін келетін цементтің әрбір партиясынан сынақ үшін зертханаға қажетті бөлшегін аламыз. Бұл сынақтардың барлығы тас жолдың сапалы болуына кепіл береді. Качество цемента. Мұндай тексерістердің және құрылыста қолданылатын жаңа инновациялық технологиялардың арқасында қазіргі уақытта салынып жатқан тас жолдардың үстімен бізден кейін ұрпақта көліктермен еш кедергісіз жүйткіп жүреді деп ойлаймыз. Жол құрылысшылары да осыған кепіл беріп отыр. Ал тас жолдарымыз тақтайдай түзу, шұңғыл шұңқырсыз болсын деген тілекпен транспорт және логистика бағдарламасы келесі аптаға дейін сізбен қоштасады.